тіс емдеудегі жаңа инновациялық технологиялар. Бүгін Алматыда басталған ТМД стоматологтарының 11-ші конгресі осындай тақырыпты өтіп жатыр. Биылғы форум жұмысына отандық 300 тіс мамандымен қоса еуропалық стоматологтар қауымдастығынан делегаттар қатысты. Бәріне ортақ бір түйткіл ол тіс ауруларын алдын алу. Мамандардың айтуынша бүгінде тіс ауруына шалдыққандардың дені жасөспірімдер. Елімізде тіс аурумен ауыратын балалардың саны 97% құраса, ауылдық жерлердегі көрсеткіш 89%-ға жетті. Осы себептерге байланысты кеңеске жиналғандар аурудың алдын алуды күшейту керектігін айтты. Халықаралық стандартқа сай заманауи әдістерді сақтай отырып, жаңа инновациялық технологияларды енгізуге көбірек күш жұмсау керектігін атап өтті. Қазіргі дүние жүзінде енгізіліп жатқан тістің ауруларын алдын алудың жолын жаңа технологияларын, жаңа тәсілдерін Қазақстанға енгізу. Тіс ауыра бастағаннан кейін соны жаңа технологияларды пайдаланып емдеп, ары қарай оның жаңағы асқынуына жол бермеу. Сол үшін жаңа технологияларды осы келген мамандар, бұл тек қана біздің Қазақстанымыз, шетелдің мамандары көп, 8 мемлекеттен келіп отыр. Солардың жинаған тәжірибелерін бүгін ортаға салады.